Армысыздар, құрметті қазақ елі, сіздерді өз арнамда көргеніме қуаныштымын. Халайық Тоқаев үлкен шындықты мойындады, ресми түрде мойындап отыр. Тоқаев былай дейді: президент Құдайдың жердегі көлеңкесі емес. Тоқаев осы бір шындықты түсінген сияқты, және бұл шындықты қаңтар оқиғасынан кейін биліктің үлкен сабақ алғанын ашық түрде мәлімдеді. Тоқаевтың бұл сөзді айтуы тегіннен тегін емес. Себебі Тоқаевқа дейін, жалпы айтқанда қаңтар оқиғасына дейін, деп айтайықшы, қаңтар оқиғасына дейін Назарбаев кім еді? Одан кейін кім болды? Санамалап тұрып айтып берейін. 2010 жылы Назарбаев, былайша айтқанда біздің тарихымызда болмаған елбасы дейтін атталды. Ойлап қараңыздаршы, елбасы, елдің басы. Былайша қарап тұрсаңыз, әркімнің өзінің басы бар, бірақ елбасы дейтін атақталды. Депутаттар қол шапалақтап Назарбаевқа елбасы атағын берді. Сол шалқақтаған Назарбаев 2023 жылы осы елбасы титулымен қоштасуына тура келді. Конституциялық сот бүкіл елбасы туралы құқықтың күшін жойды. Яғни былайша айтқанда елбасы дейтін атақты тартып алды. 2023 жыл. 2010 жылдан бастап елбасы дейтін титулды иеленіп, былайша айтқанда потолокқа түкіріп жатқан Назарбаев 2023 жылы осы титулдан айырылуына тура келді. Мәжбүр болып, былайша айтқанда 2022 жыл қаңтар оқиғасынан кейін жағдай күрт өзгеріп кетті. Бірақ Назарбаевты біз осындай дәрежеге қалай жеткіздік? Соны санамалап тұрып сіздерге айтып берейін. 90 жылдары көздері жарқылдап ойнақшыған Назарбаевқа халық сенім артты. Осы елді болашаққа бастайды, тәуелсіздік алып жатырмыз, керемет, осындай дарынды басшы бізге керек деп ойладық. Сол 91 жылы президент болып сайланғаннан кейін Назарбаев, арада біршама жыл уақыт өткеннен кейін 93 жылы біздің тұңғыш конституциямыз қабылданды. Бұл керемет конституция еді, бірақ Назарбаев өзінің билігін шектегісі келмеді. Депутаттар оны Назарбаевты бақылап отырған ол қаламады. Бүкіл билікті қолына алуға ұмтылды. Сөйтті де 95 жылы біздің сорымызға деп айтсақ та болады, 1995 жылы жаңа конституция қабылданды. Ал бұл Назарбаевтың билігін күшейтті. Бұны менде тоқтаған жоқ. Назарбаев өзінің билігін референдум арқылы да ұзартты, сайлауға түсіп адамның ақыл ойына келмейтін жаңағыдай көрсеткіштермен жеңіске жетті. Былайша айтқанда білгенін істеді. Бірақ оған қарсы күштер де болды. Оның жасап жатқан әділетсіз істеріне ашық түрде қарсы шығушылар болды. Бір кездері оның соңынан ерген адамдар енді оған қарсы шыға бастады. Алайда Назарбаевты олар да бөгей алмады. Бұл қандай адамдар еді? Енді сіздерге санамалап тұрып айтып берейін. Заманбек Нұрқаділов, адуынды мемлекеттік қызметкер, керемет басшы, оны өлтіріп тастады, атып кетті. Одан кейін Алтынбек Сәрсенбайұлы ағамыз, керемет министр. Ойлап қараңыздар, Алтынбек Сәрсенбайұлы ағамыздың жасаған еңбегін бүгін күндері тіпті кіммен салыстырарыңды білмейсің, қандай министрмен салыстырарыңды білмейсің. Оны да өлтіріп кетті, атып кетті. Ораз Жандосов, керемет экономист, талантты экономист, ол да биліктен ығыстырылды. Әкежан Қажыгелдин, реформатор, мемлекетті, билікті, халықты басқаруды реформа жасаған адам, бастау қалап шетелге қашуға мәжбүр болды. Әкежан Қажыгелдин. Мұхтар Әблязов, керемет банкир, экономист, былайша айтқанда финансист. Ол да елден кетті. Ғалымжан Жақиянов, ауыл аймақты, облыстарды қалай басқару керектігін өте керемет білетін адам. Олигархтармен күрескен адам Ғалымжан Жақиянов. Оның да үстінен іс қозғалды. Енді ақыр аяғында 2009 жылы атом саласында Қазақстанды ғана емес, әлемді мойындатқан, жапондардың өзін мойындатқан Мұхтар Жәкішев тұтқындалды. 2009 жыл. Ал 2010 жылы, былайша айтқанда бүкіл өзіне қарсы шығатын адамдардың бәрінен құтылған Назарбаев 2010 жылы қол шапалақтаған депутаттардың алдында елбасы дейтін титулды иеленіп, мәз-майрам болып тұрды. Міне Назарбаев осындай жолдарды жүріп өтті. 2010 жылдан кейін Қазақстанның қандай экономикалық кризиске, дағдарысқа тап болғанын ойлай беріңіздер. Біз еліміздің бетке ұстар, былайша айтқанда алаш зиялыларынан кейін деп айтсақ та артық еткендік емес, тәуелсіздік жылдары өте талантты адамдардан осылай айырылдық, шетінен айырылдық. Біреуін атып өлтірді, біреуін жаңағы үйінде өлтіріп кетті, біреуі шетелге қашып кетті, бас сауғалап аман құтылғандары шетелге қашты.
біреулер қызметінен кетуге мәжбүр болды. Осылайша Назарбаев өзінің жанына кілең жағымпаздарды, өзінің айтқанынан шықпайтын адамдарды жинап, мәз-майрам болып бір тыныш ұйықтады. Бірақ Назарбаев тыныш ұйықтағанымен халық тыныш ұйықтай алмады. Кризиске ұрынды. Теңгеміз қалпақтай ұшты. Долларға шаққанда теңгенің жағдайы қалпақтай ұшты. Қазір доллардың бағасы қанша екенін өздеріңіз білесіздер, 500 теңгеден асып кетті. 1 доллардың бағасы. Назарбаев тыныш ұйықтағанымен халық ұйқыдан айырылды. Тентіреп, квартирадан квартираға көшті. Ел жағалап, ала дорбасын арқалап, сауда істеуге мәжбүр болды. Қаншама байлықтың үстінде отырсақ та, оның игілігін көре алмадық. Сөйткен Нұрекең 2010 жылы елбасы дейтін титулды алып мәз-майрам болып, бірақ оның билігі ұзаққа бармады. 2023 жылы, былайша айтқанда 2022 жылы қаңтардан кейін-ақ Назарбаевтың жайы белгілі бола бастады. 2023 жылы арада шамамен 13 жылға жуық уақыт өткенде Назарбаев елбасы дейтін титулды қайтарып беруге мәжбүр болды. Енді бүгіндері Тоқаев ашық сұхбат берді өткен жолы Ана тілі газетіне. Сонда ашық түрде айтып отыр: президент Құдайдың жердегі көлеңкесі емес. Осыны түсінуіміз керек. Ол жалдамалы менеджер. Тоқаев бұны мойындап отыр. Ол өзінің алдындағы Назарбаевтың жіберген қателігін өз көзімен көрген адам, және ол екінші рет бұл қателікті қайталағысы келмейді. Кім болса да, қандай басшы болса да өзінің атын тарихта жақсы атпен қалдырғысы келеді.